Сіздермен бірге әлем арнасы. Бүгін біз сіздерге Хеопс пирамидасын құпия бөлмесі туралы айтатын боламыз. Видео басталмас бұрын арнаға тіркеліп лайк басыңыздар. Ал ендеше біз видеомызға кеттік. Хеопс пирамидасының ішінде құпия өткел бар екен ғалымдар 2016 жылы болжаған. Ғылыми құрал жабдықтар оларға Мысыр қабірінің негізгі кіреберісінің үстінде қуыс бөлік бар екен анық көрсетті. Оның көлемі мен тереңдігі қандай екенін ешкім білмеді. Өйткені жаңалық тек есептеулер арқылы жасалды. Бірақ жақында Мюнхен техникалық университетінің мамандары эндоскопты қолданып қабырғаны бұзбай құпия өткелді суретке түсірді. Пирамидалар ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мұрасы. Бұл дегеніміз біз ештеңе зиян келтірмеу үшін зерттеу жұмыстарын жүргізгенде ерекше сақ болуымыз керек дегенді білдіреді. Біз Хеопс пирамидасының қабырғаларын бұзбай кейде тіпті алыстан зерттеуге болатын құрылғылармен зерттеу үстіндеміз дейді археологиядағы жаңалықтар авторлары. Сіздер қазір суреттен көріп отырғандарыңыз бөлменің іші. Хеопс пирамидасын бұрын беймәлім ішкі өткелін суретке түсіру үшін ғалымдар әктастың арасынан шағын тесік тапты. Оған кішкентай түтік қойылды. Сол арқылы кейіннен эндоскопиялық камераның объективті жұмбақ қуысқа өткізуге мүмкіндік туды. Хеопс пирамидасының құпия қуысы бұрын ойлағаннан әлдеқайда үлкен екені белгілі болды. Ғалымдар оған бірнеше адам сыяды деп есептейді. Бастапқыда ғалымдар Хеопс пирамидасының ішіндегі қуыс ұзындығы 5 метрдей дәліз сияқты нәрсе деп есептейді. Дегенмен жаңа зерттеу нәтижелері бөлменің өлшемдегі осы ұзындықтан бірнеше есе көп екенін көрсетеді. Фотосуреттен қарағанда бөлменің ішіндегі адам әр екенінің бірде-бір белгісі жоқ. Зерттеу тобы 4500 жыл ішінде, яғни Гизаның ұлы пирамидасының құрылысы аяқталған күннен бастап ешкім ішінде болмағанын болжайды. Ғылыми жұмыстың авторлары өте маңызды жаңалық ашқанына сенімді. Құпия бөлменің ішінде ештеңе жоқ дегенмен археологтар қазір бұл шағын бөлменің артқы қабырғасының артында не жатқанын ойлап жатыр. Ғалымдар бұл сұраққа жақын арада жауап іздейтін болады. Бұл жаңалық тағы да Мысыр пирамидаларын әлі де зерттеп, олар туралы жаңа нәрсе білуге болатынын көрсетті. Технология бір орында тұрмайды. Жаңа құрылғылардың көмегімен жаңа мүмкіндіктер ашылады. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Видео ұнаса арнаға тіркеліп лайк басыңыздар. Сіздермен бірге болған әлем арнасы. Назарларыңызға рахмет.